Ей, не болды? Анау келін бар емес пе, әлі ұйықтап жатыр ғой. Қазір енемізден жаман таяқ жейтін болды ғой. Иә, айтпа. Ой, енеміз келе жатыр. Әй, келіндер, отырыстарың жай ма? Ой, апа, қайырлы таң. Анау келін қайда? Ол әлі ұйықтап жатыр. Өлә, масқара, әлі ұйықтап жатыр ма анау? Ол енді қаладан болғаннан кейін қазір сағат 9-да тұру оларға әлі ерте ғой. Қазір қонақтарда тұратын болды ғой. Ана қызды оятын да шай жасасын. Онысы несі, түске дейін ұйықтау деген. Ой, кажется, енем ұрсып жатқан сияқты. Неге таң атпастан ұрсып жатыр? Кімге ұрсып жатыр? Не үшін ұрсып жатыр? Мені тұрсын деп ұрсып жатқан шығар. Бірақ та қазір қалада бұндай уақытта тұрсаң тым ерте ғой. Сағат өзі қанша болыпты? Примерно 9-дар шығар. И вообще, менің күйеуім қайда? Міне келдім. Сен қайдан келе жатсың? Үстіңе не киіп алғансың? Мен өрістен келе жатырмын, қой бағып келдім. Мәссаған. Сен не, әлі тұрмағансың ба? Білмеймін, енді қалада бұндай уақытта тұрған тым ерте ғой. Қазір мамам ұрсады саған. Жарайды, кеттік үйге. Әні, келді екеуі. Ей, келін, қайда жүрсің сен? Мен ұйықтадым. Өлә, тал түске шейін ұйықтай ма екен? Сенің кесірінен енемізден сөз естідік қой. Кешіріңіздер, енді қайталанбайды. Жарайды, кел, қонақтарда қазір тұрады. Шай жасай берсен. Жарайды. Содан соң әрине мен қонақтарға шай қойдым. Сонымен қонақтарды шығарып салдық. Жақсы келттіріңіздер. Жақсы, давай. Сосын өзінше болып ыдыс жуып тұрсам, әй, келін, жөндеп жусай түсті. Жарайды, тәте. Тәтесі несі? Ойбай, тәте дейтіндей кәрі емеспіз ғой. Иә, одан да мені Гуля әпке десей. Жарайды. Ал мені Қарақат әпке де. Жарайды. Мына келін аты кім еді өзі? Иә, келін деп атып ұмытып кетіппіз ғой. Менің атым Диана. Саған аты күшті. Енді қаланың қызы болғаннан кейін сондай болады да. Бұларға жақпай-ақ қойдым ғой. Сосын ыдыста жуғым келмей қалды. Бірақ та маған жуу керек. Әй, келін. Ал, апа, не болды? Тамақ ішпейміз ба? Не? Мен әлі ыдыс жуып бітпедім ғой. Оның үстіне қазір ғана іштік қой. Енді қонақтар кеткеннен кейін де ішуіміз керек шығар өзіміз. Бірақ та мен қазір тіпті ыдыс жуып үлгермедім ғой. Әй, маған керіс сөз айтпа. Одан да шайын жаса. Иә, апаға керіс сөз айтқан несі? Иә, үлкен кісі ғой ол, үйтіп айтпа. Одан да көп сөйлемей шайын жаса. Масқара, ужас. Мыналарға мен тіпті не беремін? Кешегі тамақты ысытып бере салайын. Әй, келіндер, сендер қашан қайтасыңдар? Енді менің келінмен балам үйде, қаладан келді. Енді сендер қонақ күткеннен кейін сендер шақырдық. Менің енді келінмен балам бар. Енді маған солар қарайды. Сендерге рахмет көмектеріңе. Иә, апа, бірақ та сізге біз сияқты ешкім қарамайды ғой. Иә, оның үстіне мына келін сізге қарайды деп тұрсыз ба? Бұл тек өзіне қарайды. Сізге біз сияқты ешкім қарамайды. Сол үшін сізге әлі 1-2 күн осы үйде қала берейік. Өлә, бұларың не? Сендерінде өз отбасыларың бар ғой. Енді бұл келін қаладан келгеннен кейін бұл ауыл жайлы ештеңе білмейді. Сол үшін біз оған өзіміз үйретеміз. Иә, бұл келін ғой, бәрін үйрету керек. Ол көп нәрсені білмейді ғой қаладан келгеннен кейін. Жақсы, енді 1-2 күн осы үйде болыңдар, бірақ одан көп болмаңдар. 1-2 күнде мына келін кішкене үйретіп алыңдар. Жарайды, әрине. Өлә, енді мыналар маған 1-2 күн бойы күн бермейін деп тұр ғой. Содан соң олар маған қалай палау жасау керектігін үйретті. Мен әрине бұған дейін жасап көрмегенмін, бірақ та бұл плов өте дәмді шыққан сияқты. Жарайсың, келін, өте дәмді болып шығыпты. Иә, өте дәмді екен. Әрине біз үйреттік қой. Мен өте қуаныштымын, что мен жасаған пловым бәрінен ағанына. Және де бұл пловты мен өмірімде бірінші рет жасадым. Менің бұл ауылдағы ең 2-ші күнім. Менде әлі 28 күн бар. Мен бәрі бірде қалаға кеткім келеді. Сізге ұнаса міндетті түрде лайк басыңыз, және де тіркеліп кетіңіз, және де видеом аяқталды. Сау болыңыздар.